Ауылдағы денсаулық сақтау саласын жаңғыртудың маңыздылығын мемлекет басшысы атап өткен еді. Жұмыстың әлеуметтік мәні зор. Әңгіме ауыл тұрғындарының 100% сапалы алғашқы медициналық көмекпен қамтамасыз ету туралы. Бұл істе Зайсан ауданы ілгерілеп келеді. Медицина саласының келешегі жарқын округтердің бірі Кеңсай. Ауылдық округке 4 елді мекен жатады. Негізгі күн көрісі мал мен егін шаруашылығы болған ауылдарда 2000-нен аса халық тұрады. Азаматтардың әл-ауқатын арттыру жұмысы жолға қойылған. Дәрігерлік амбулатория қайта қолданысқа берілді. Ауыл ел бесігі жобасы аясында 119 миллион теңге қаражат бөлініп, осы Кеңсай ауылдық жанұялық амбулаториясына күрделі жөндеуден өтті. Өздеріңізден көріп отырғандай, іші, сырты, кәріз жүйесі, су жүйесі, сыртқы қоршауы, жаңағы электр желісімен жылынған қазіргі уақытта тағы да газ тартылып, газ пеші қойылды. Сапалы жөндеуден өткізілді. Халықтың бәрі рыза. Жөндеу кезінде ғимаратты барынша жайлату көзделген. Ақ халаттылар ауылдық жер болса да су жылытып отын тасып әуре болмайды. Бүкіл жүйелер тікелей қосылған. Бәрінен бұрын қызметкерлерге қолайлы дейді емхана меңгерушісі. Бір дәрігер жұмыс істейді, онан кейін 3 фельдшер қызметке көрсетеді, 3 медпункт бар, фельдшерлік паптар 3 ауылдық жерлерде. Одан кейін күндізгі 2 төсекті күндізгі ем қабылдау көрсетеміз науқастарға, сонымен қатар жаңағы науқастардың біріншілік көмек алуына көмектесеміз. Толық жөнді 3 айға созылды. Жауаптылардың айтуынша жұмыс барысында кешігу болған жоқ. Жалпы биыл ауданда 3 медициналық пункт пен 3 дәрігерлік амбулатория күрделі жөндеуден өтті. Жұмыс жалғасады. Кеңсай дәрігерлік амбулаториясына қарасты Жасу елді мекенінде фельдшерлік акушерлік пунктке ғимарат салынады. Сонымен қатар Саржыра медициналық пунктіне және Айнабұлақ дәрігерлік амбулаториясына қарасты жаңа Тұрмыс медициналық пунктіне жаңа ғимарат салынады деп осылай үлкен игі істер жоспарланып отыр келесі жылға. Аудандағы айтулы жаңалықтың бірі 90 айына жоспарланып отыр. Тарбағатай, Күршім, Зайсан аудандарының халқы үшін орталықтандырылған медициналық қызмет көрсету мақсатында Зайсанда компьютерлік томограф аппараты орнатылады. Данияр Қайратұлы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.